Яхшыл бағы қарушылар, эфирде Қарушай Шеркеш Өкімет телерадиокомпаниядын ноғай бөлігі. Береміз соң хабарларды. Беруімізді әдеттегінше қысқа білдірулерімізден басылаймыз. Қарашай Шеркеш Республиканың басшысы Рашид Темрезов, Халық ұйымының председателі Александр Иванов, әм правительствоның председателі Руслан Казаноков Республиканың салы аналарын аналардың күнімен құтылайдылар. Құтылау сөзлерінде бұлай айтылынады. Адемде болған еңде киелі зат ол ана. Сосы ярық күнде біз бар аналарға да разылығымызды білдіріп, сізге берік денсаулық, ұзақ өмір, әйеліңізде насып ораймыз. Балаларыңыз сізді елулықпан әм яңы етімісілерімен қуандырсынлар. Көп мүлетлі республикамыздың арыйынды сүйім әм аңламлық беркісінлер. Келе атырған яңы ел тек игі хабарлара келмейді өкінішке. Айпаға Зеленчук районында яңы елға деп 92 теректі қиянатшылар пышып алғанлар. Қырғынларды сол ерде оқыслағанлар архиздің 20 аясындағы яшаушысы шүшін білдірген. Сосы қиянатшылық бойынша угалулық іс ашылған. Балаларды наркоманиядан сақлауға бағысланған еді Черкес қаладың 4-ші номерлі орта мектебінің ата-аналарына аталған ейін. Бұл ейінға республикадың наркология орталығының құлықшылары, оқытушылар, права сақлаушылар, ата-аналар шақырылған еділер. Ейінді тек ясы иконлер қатынасып қалмай, балалар өзлерді белсінділіктерін көрсеттілер. Россияда бұл мәселе бек өткір тұрады. Ама ата-аналар да, ямағат та бұл сұрауды мойнынан шешпейді. Ем наркоманияға дайым да қарсы тұраяқларын білдіреділер. Озған юмада Россияның Федерациясы Советінде Қарашай Шеркеш Республиканың күнлері оздылар. Соңғы 3-ші күнде Федерация Советінің басшысы Валентина Матвиенко, ем бізім юрттың басшысы Рашид Темрезов, архиз курортында тұншай атаған студентлермен телекопыр озғардылар. Надай амаллама бірінші келе болып тұры. Интернет көрсетуін Москваман романтик патеолог арасында Ростелеком компаниясы бажарған. Толы хабар бізім бірінші репортажда. Романтик поселогы Қарашай Шеркеш Республикадың өрлініп бәре атырған курортлардың еңді яғарасқылы түгіріклерінің бірісі болады. Соның үшін Валентина Матвиенкован телекөпірді бұй ерді озғарыма тоқта салынды. Честно говоря, здесь в Москве, глядя на эту красоту, очень вам завидуем, что у вас есть возможность отдохнуть в таком месте. Я сама была в Архизе и просто была потрясена, как за очень короткое время создана уже в первую очередь курорта мирового уровня. Валентина Матвиенконың айтуына көрі, төгірек еліқ архиз курорты бәрі бүгінде салынатан талапларға яваплайды. Ем өзі де таулы жаларды сүйеті аны себеплі, мұнда тау елардың сапатына йоғары белгі берді. Ондан соң Валентина Матвиенко яс яуқаға іс орынларды әзірлеу мәселесін көтерді. Студентлер болса, өз яғынан туризм тарманында құлғы етекілер ақымда хабарладылар. Соң Федерация Советінің басшысы айрым белгіді, мұнда түрлі яшау амаллары болған адамдар тыншаймаға болайықтарына берді. Сейчас глава республики вместе с председателем законодательного собрания находится в Совете Федерации на днях республики. Мы этот вопрос тоже будем обсуждать. Важно, чтобы как можно больше российских туристов приезжало к вам. Тем более с учетом обстановки в мире. Лучше у себя дома, надежнее, спокойней. И тем более, что условия даже лучше, чем на целом ряде ведущих горнолыжных зарубежных курортах. Я Садамлер, Валентина Матвиенконың басқа сұрау. Яуап берділер. Бұл кеңесудің бас мәнесі, сөлігі күнде біздің республикада туризм жоғары өлшімге салынса, бюджеттің өсегіне де шек жоқ деген ойдың беркітілуі болады. Фарида Сидахметова, Светлана Акбаева, Рашид Токов, соң хабарлар. Ноғай районының Еркин Шахар поселогында бір лектеп аталынған регионлар ара бірінші яс яуқа форумы озды. Амаламада Россияның түрлі юртларында яшайтаған ноғайлардың уәкілдері қатынастылар. Хабарлайды Рабиат Кокова. Регионларара яс яуқадың бірінші форумының құлығында яс несілді нызамлықта, тевентелікті, эмпатриотлық кепте тәрбиялау, туған тілді халық ауызлама яратушылықты сақлау бойынша мәселелерге қаратылды. Амалламада ямағатшылық түзілісілердің башылары, түрлі регионлардың яс яуқа қозғалысылардың етекшілері, әлімлер, язушылар, журналистлер, Ноғай район администрация башылығы, мәдениет құлықшылар қатынастылар. Бүгін халық арасында яс несіл бойынша социал мәдениет, намыс, нызам, аң байлықтың аляқында сұрауларды көтермеге заман келген деп басылады сөзін форумды жүргізуші Ноғай район администрациясының басшысының орынбасары Марина Баисова. Сосындай елсыларда ой-ойдан жүрек дегенше пысып еткен мәселелер ақында ойларман бөлісіп, ашық кепте түрлі тармақларда түзілінген аляқында
Біргелес әрекетліктің тамамлары, алдыға салынайық есаплар ашық белгіленеділер. Россиядың түрлі үртлардың яса демлері үшін сұлыппан бөліспеге амал түзілінеді. Қош келдіңіз! Разрешите мне поздравить вас. Мен форумның бар қатынасушыларына хош келдіңіз деймін. Мен мойымша форумның құлығы айлақ етімісілі емісілі болайық. Сочи қаласында озған Ясеуқа форумында өкіметіміздің президенті Владимир Путин яс несілді бірлікте Низам яқтан тербиялау бойынша икон құлықты ямағатшылық қозғалыслар юрістпе керек деп айтқан сөзі бар еді. Ол заттың икон манесі бар екен яқшы аңлап, біз яс арқады халқымыздың бай маданият асабалығын сақлауға қаратып, бұ форумды озғарамыз. Мұндай амалламалар яс адемлерге өспеге ем үрлінмеге амал береді. Форумның қатынасушыларына белсенді құлықты сағынып, құтлау сөзлері мен Ноғай район басшысы Энвер Керейтов сөйледі. Бүгін дүния қалай түрленіп, алдыға шабатаған барымызге де белгілі. Яс адемлер икон ауаслықпан әлігі ілмі амал берген яңы технологиялар бойынша сұлып иғанлар. Ама соның арасында өкінішке. Өз туған тіліне, мілет әдетлеріне ес бермейділер. Халқ ауызлама байлығы да оларға яқшы таныс деп айтып болмаз. Бүгін біз сол етіспеуліклерді аз да болсын толастырармыз деп сенемін. Неге десе, форумның құлығында жоғарыда айтылған бары сұраулар көтерілне еклер. Ата-бабалардың әдетлерін берк тұтқан, өз тілін білген емсүйгін, халықтың фольклор байлығында тербияланған, ақыл теренлігі, саулығы ем қару болған яс адемлер өз мүллеттің ем қыралымыздың сенімлі дірегі боладылар деп бардырды сөзін район басшысы. Айтпаға бұ амаллама Қарашай Шеркеш Республикадың мүллетлер, сілер, көлемлік коммуникациялаулар ем баспа министерствасының финансылық демеуімен ұйғынланады. От имени главы и правительства Карачаево-Черкесии Республикадың басшысының атынан мен сізді бұ манелі амалламаман алғыслаймын. Айтып озайым, Ноғай районында озғарлатаған бары амалламалар икон өлшемде атқарылады. Ол зат епшілік, бас басшылық, ем ямағатшылық біргелес сілеулері арқалы болдырылады. Оғашат, Ноғайлар 21-ші өмір, тарих, тіл, маданият әуелгеден келейке деп аталынған ілмі практикалық конференциядың жоғары өлшемде ұзғарылуы да болады. Бұ форумда өзінен соң ұз қалдырар деп білемін. Форумның құлығы. Онда етілінген докладлар ем көтерілген сұраулар ақында толы беруді келейік дүйсен бүгін кешкі эфирде қарама болас. Рабиат Көкова, Аслан Баташев, соңғы хабарлар. Озған емады халқымыздың алал олы, Қарашай Шеркеш Республикасының маданиятының сыйлы құлықшысы. Ершем композитор Расул Сейітовқа естелікле тақта ашылды. Енді ден алып, икон халқ ауылының маданият үйі Расул Сейітовтың атын жүргіздейік. Митингтен толы хабар алыда беруде. Ашық таза юреклі, зегенлі сашшы Расул Сейітов сау яшауын халқын ежулеп келген, өзінің туған өскен ерін ерларында айттырған. Соның үшін де болар, соса малама ол яшаған икон халқ ауының орталығында атқарылған. Митинг Расул Сейітовтың естелігіне мемориал тақтасының ашылуына МО етекшілеген Маметекей ансамбліне оның атын беруге бағысланып озды. Сегодня мы собрались для того, чтобы увековечить память нашего замечательного певца, композитора, музыканта Расула Мусаевича Сейітова. Расул Сейітов был яркой звездой ногайской культуры. И нет среди нас человека, который не знал бы его и не почитал его таланты. Расул Сейітов посвятил своему народу и ногайской культуре всю свою недолгую жизнь, но очень насыщенную и плодотворную. Я Аллах, со Расулын яшаман, балдары яшасын жазылар. Кызлар ялар. Болсаңыз да сондай болыңыз. Расулдан артық болмақша кем болмаңыз. Хайрлы сәтке, я Аллах, я сізге яшауда жолыңыз болсын, я Аллах. Расул яздыққа еріне кенетлі болсын. Ерші, композитор Маметекей деген балалардың фольклор этнографиялық ансамблінің бірінші етекшісі, Қарашай Шеркеш Республикасының маданиятының сыйлы құлықшысы Расул Сейітовтың естелігіне аталған митингке оны сүйген қардаш қауымы, тұқымы, сыйлаған достары, ару білген оқытушылары, оға ызлаған тербиянушылары енді де көплеген қонақлар ем ауылдастар иылған еділер. Расул кішкенекей бала болып, мен қолымда көзім алдында өскен. Оның творчествасын мен бек ару білемін. Онадай адамдар 100 жылда бір кереде тумай оралы.
сосындай болып біздің халқымызда өлшемен бір ару болып ұшып ендігісі қанат қағып көкке шығамын дегеннен мына каплистен кетті ше алла елетлетсін кішкенеке балалай онымен творчествосын оның балалай дейтінім оның өзімде мен сол құда болады маған кішке балалай онымен а творчествосын онымен 92 жылда Половецкая луна дейтін жырды жазғанын магнитофонда Исаак апай векомыз отырып мен машинаны включать еткенде кімді ойырлайтын біз журнал шығарғанбыз бұл Половецкая луна мынау соға кішкенеке яс болып по моему әлде институтта оқитын едім елінен білмеймін яс деп сол Половецкая луна деген жырды жазғанда сол заманда біз шеіріміз қалды айттық ах мынадай жастарымыз олар бір өмірлері ұзақ болып мынадай жастар болсалар қалай арада біздің халқымыздың тілі де халқымыздың мәдениеті де қайдан білеміз санияты да бар заты да сол үлкен өктем болып тұяғымызға соны белгілі еді сосы амаламада әрбір әдемде ауыр жүректі болып сөйледі неге десең сау республикамызда оны білмеген оның жаратушылығын танымаған әдем еште табылмас деп білеміз бүгінгі күнде расул мәдениетімізге көп зат еткен аллахпан берілген яшауының бір тақиқасын да бос жібермей ол асығыслы яшау яшап көплеген істер етпеге жеткен есть люди которые всю свою жизнь всю жизнь долгую борются, чтобы их запомнили и делают, ну, может быть, не все, что надо, а так, что положено делать. А этот мальчик, я имею право его так называть, он ничего не делал, чтобы его увековечили его память. Он был скромный, честный, порядочный. Это не те слова, которые, ну, просто так говорят, знаете, говорят просто из-за вежливости. А я говорю искренне, этот человек был бескомпромиссный. Это был человек, который никогда не пел песни, которые ему не нравились. В угоду кого-то не было. Ауылдың мәдениет үйінің іргесіне орнастырылған мемориал тақтада ашу район администрациясының башысына МСЕ-тілердің ақсақалы Расулдың нағашы қасына Мұрат Сейтовқа тапшырылды. Яқшысынан яманы Расул өзінің халқының бүйірінің төрінде өмірлерге орын тапқан ақында буын көз жасларын ясырмайтаған ямағат эмоның естелігі шатылайды. Ятқан ерің енетлі болсын, Расул. Халқтың жүрегінде сен дайым яшақсын. Біз бұл Расулды есімізге түреміз. Расул менің еруіме бек кеуға демеді. Ол бек таза демеді. Халқымызға бек көз жеткен ғой деймін деп есімізге түсіріп оның құлығын алдыға кетсек бек ару ойлайды ол кеткеннен соң біз аңладық кімді ұйғанымызды расулым жаным алтыным өмірім бек қысқа болды халқың сені сүйеді сыйлайды сонаға шәт бүгінгі естелік сенің атың әрдайымда біздің жүрегіміздің басында сенің сыйың халықтың аузында сол өзіңді халқың сыйлап бір заманда бір мың елар осы адарасыл сенің атың бір заманда мытылыяқты сенің ерларың яшайдылар олар заңырайдылар олар естіледілер Алимат Матакаева Рашид Токов соңғы хабарлар Биыл біздің республикада туған тілдердің әм орыс тілдің елі деп, әм саулы Россияда әдебиет елі белгіленгенінің себеп, түрлі мектеплерде жазушылар мен әм шайырлар мен жолығыслар ұзғарладылар. Черкес қаладың 15-ші номерлі лицейінде белгілі ноғай шайыр Фарида Сидахметова мен жолығыс болды. Қараңыз біздің репортажды. Шайыр Фарида Сидахметова өзінің оқушыларыман елғысыларға ардайымда икон ауасылықпын барады. Бұйыл Черкес қаладың 15-ші номерлі лицейінде шайырды тыңламаға 5-ші, 8-ші класслардың оқушылары жиылған еділер. Олар әртеден Фарида Сидахметовадың өнершілік елақында мақалаларыман танысып, етлауларын оқып, бұй елғысқа әзірленген еділер. Кенгесудың алдында Фарида Сидахметова қысқаша өзінің әдебиет елақында хабарлады. Соң балалар оға көплеген сұраулар берділер. Сұрауларға көре, оқушылар Фаридадың өнершілігімен юқ таныс болғанлары сезіледі. Бірнешеулері оның ятлауларында оқыдылар. Сосенние ветки, падающие листья,
невольно с губ сорвавшиеся слова. Мгновенье не скажу, остановись, не попрошу, чтоб повторилось слово. Мне не всегда бывает на высоте, я не боюсь, что жизнь промчится мимо. А ведь мгновение и прекрасно тем, что больше никогда не повторим. Йолғысты ұзғарушы лицейдің орыс тілі мәдебиет бойынша оқытушысы Мадина Адамовна Кантемирова балалардың бұ йолғысқа әзірленулеріні икон есберген. Олар мамбірге интернеттен, газетлерден, шайырдың өнершілік йолақында мақалаларды үзілеген. Қайдай ертегілер сүйгөсіз бала шақты? Қайсы атлауыңызды ең игі деп санайсыз? Сізге ұсамаға сүйгенлер болса, қалай көресіз деген сорауларға Фарида Сидахметова ашық әм толы яуаплар бермей шалысты. Оқушылар болса, шайырге икон разылықларын білдіріп, заман қалай озғанында сезбей қалдылар. Рабиат Кукова, Расул Бердиев, соң хабарлар. Сондан білдіру бөлігі өз қолығын білдірді. Біз айтқан, дей көрсеткен, дей игі хабарларыңыз көп болсынлар. Яқшылық баңалыңыз.